Ел азаматтары президенттік сайлауға белсенді қатысты, науқанға келіп өз таңдауын 95,11% сайлаушы жасады. Дәл қазір орталық сайлау комиссиясынан дауыс бергендер туралы қорытынды мәліметтер келіп түсті. Осы ақпаратқа сай Астана қаласы электоратының 94,51% дауыс берді, Алматы қаласында сайлаушылардың 78,28% өз таңдауын жасады. Ақмола облысында сайлаушылардың 96,91% дауыс берген. Ақтөбеде бұл көрсе 96,36%-ға тең. Ал сайлауда аса белсенділік танытып отырған Алматы облысы. Ондағы сайлаушылардың 98,48%-ы дауыс берді. Атыраулықтардың 97,75%-ы ел президентін таңдауға келді. Ал Шығыс Қазақстанда бұл көрсеткіш 97,47%-ға тең. Жамбыл өңірінде 97,31% және Батыс Қазақстанда 96,51% азамат сайлауға қатысты. Сондай-ақ Қарағандыда 97,21%, Қостанай облысында 96,80% сайлаушылар өз таңдауын жасады. Қызылорда өңірінде 97,52%, Маңғыстау облысында дауыс берушілердің 95,36% сайлауға келді. Павлодар облысында бұл көрсеткіш 96,35%-ға тең болса, солтүстік Қазақстанда электораттың 97,71% және оңтүстік Қазақстан өңірінде 97,78% дауыс берген.